Аға, мен осы 27 шілдеде бір той түсірдім. Не. Ол той туралы сізге айтып кеткенмін, өткен деген жаңағы халал той болды. Сол жаңағы тойдың иесі үлкен ана 4 рет па, 5 рет пе қажылыққа барып келген. Мхм. Сол жаңағы ақшасын тойдан кейін төлеймін деді маған. Әлім кешін төле алмай жүр. Сосын мен ұялдым енді деген. Иманды адамдар ғой, үйіне апарып, жаңағы флешка нетіп апарып тастап кеттім үйіне. Ақшаңыз болғанда төлерсіңдер, төле алмай жүрсіңдер ғой деймін. Таңғалып қалды да жаңағылар. Мен түсініп жүрмін ақшаңыз жеткізілген. Сондықтан ақшаңыз болғанда біртіндеп төлерсің деп. Сосын сөзден сөз шығып кетіп, біраз әңгімелестік. Балаңыз қалай тұрып жатыр десек, тұрып жатыр деп сұрадым ғой енді. Ой, бала құрсын дейді. Шошып кеттім, мә не болды? Бала деген ананы ұрып соқты, баласын түсірді, ішіп кетті арақ дейді. Ана бала намаз оқитын бала. Енді мен оны соттаймын дейді. Мен қалай сіз соттайсыз? Сіз деген уже қажылыққа барып келген адамсыз ғой дедім. Төрт рет қажылыққа барып келдім дейді да. Содан әңгімеден әңгіме мен мына ата жол туралы айттым. Білем ата жолды. Олар ақша жинайтындар дейді. Мен айттым, қазір деген басқаша бір ата жол шығып жатыр дейді. Деп айттым енді деген бір басқа деңгейде жаңағы. Деп түсіндірдім. Бірақ енді аруақтарға сенеді екен. Бұл жерде Қабанбай батыр жатқан жоқ дейді бұл жерде. Біліп тұр. Сандырақ сөз дейді. Бұлар деген Монғолиядан келген адамдар екен. Сосын мен ол кісіге айттым, үлкен кісі ғой, сіз бейтіңіз дедім. Сіз маған аты жөніңізді беріңіз өзіңіздің, және баланың аты жөніңізді беріңіз. Мен сізге сырқақ белгісін қойып қояйық деп сізге айтып кеттім. Осында жібердім суреттерін. Сол сырқақ белгіде не түссе, сізге келіп түсіндіремін дедім. Соны біздер талдап кетсек, аты жөнін айтпай ақ қояйық өткенде. Аты жөнін Айгүл Орынбек, Айгүл Қоқай деген сияқты жазылған екен да, сөйтіп жазған екен. Баласын да сөйтіп жазыпты мына. Соған енді оған мынандай бірінші әруақтан мынандай ескерту келді. Тегін өзгертіп, жалғауын жалғап, тексізденіп кетпесін деген ескерту дейді. Текс, яғни сен ана жалғауын жалға деп тұр да, тексізденіп барасың дейді. Сонда дейді, белден орап тұрған қаралық бар дейді. Толық өңіш кебетке дейді. Тамақ өңіш кебет дейді. Сүйек қақсайды дейді. Білекті бабасы қолдап тұр дейді. Бөксі сүйекте қақсама белгісі бар дейді. Арапша дұға жаттамай дейді. Қазақша дейді. Халифа Алтай аудармасын оқысын дейді. Міне, бұл аруақтан Құран-кәрім дейді. Үйде баласы ішетін дейді. Ішетін шай, тұз, сұйық майларға 7 рет Фатиха, 3 рет Ықылас, 9 рет Аятул Курси, бір Ясин оқып, осы оқылғандарменен дейді, тамақ әзірлеу керек дейді. Ана тамақтарлыға осылай дайындап қойсын дейді, сонымен тамақ әзірлеу керек дейді. 45 күн бойы дейді, дем түсетсе көзі дейді. Арпалса дейді, баласы арпалса бастайды дейді. Ана өйткені ол тамақ қайда болады? Ол тамақ ішкен сайын сондай арпалыс пайда болады. Ол амал жоқ, ашқан кезде ана тамақ ішеді, осындай бір арпалыс болады. Содан кейін дейді, арыстан баптың басына түнетсін дейді. Баласымен жауабын дейді, аруақтардан түседі дейді, алады дейді. Жауабын толық алады деп тұр. Енді баласына да осындай не деп тұр. Оның да аты сондай екен. Атын мына тегін жалғасын деп тұр. Иә. Оп еп жоқ, ат менен қоя салыпты жа. Сер құспан деген сияқты қып. Жауырында шаншмаш тұр дейді. Яғни өрісі бұзылған жан жауырынан қадалып тұр дейді. Аттың тұяқ тиген аяғы дейді. Кезінде аяғын ат басып кеткен бе, тиген сондай аяғын тиген. Соның бір несі бар, кесірі бар. Есерлікке салынатыны бар дейді. Қадамын байқастап бастын дейді. Баста жеңіл зақым бар дейді, басында дейді. Шашыбай ата қадағалап тұр дейді. Яғни сол Шашыбай атаменің байланысы бар баланың бұрын. 19 күнде абай болсын дейді, арам содан дейді. 19 күнде енді мына шешесі жаңдай амал қылып отырған 19 күнде үлкен бір сынақ болады. Міне, арақпен байланысты. Оң жақ бүйрек тамыры солғынғы дейді. Яғни ол деген оң бүйрек тамыры солғынғы ақыл азған кезде бүйрек солға бастайды, бүйрек тоза бастайды мінекей. Ақыл азған басына тақия мен аяққа мәсігесін дейді, жыл ұстасын дейді. Бас киімсіз жүреді. Иә, бас киімсіз жүргендіктен енді бізде енді ол
аққу енді қазір екінші адамдан бірін шығардамыз, енді екінші не, оның да не ол бар. Екінші аққу шығарған. Екінші аққудың белді ақау бар дейді. Ол қайсына? Анасына ма? Жаңа неге, анасына. Оң аяқ өкше қарланған дейді, ауырат дейді. Бойда қорғаныс әлсіреген дейді. Ауыр жүк бойға жүктелген. Яғни қазір біз дін қиянат дейді ғой. Дінді біз егер де тазасын алмасақ, біз тегімізге жалынбайтын болсақ, біз мына жүктермен жалғанамыз. Ол Құранда бар. Сол жүктермен жалғанамыз, жалғанып кетеміз де, мына қазір өзің атын өзгерткеннің өзінде де, ол әнді керек емес. Өзің тегінде жоқ жүктермен жалғанып отыр да. Әкесінің атын қойғаннан дейді, тағдырда қиыншылық басталды дейді. Басталған дейді. Ал әкесінің атын ол әкесі деп жазбай, өзің әкесінің атын әйелдің атына қосып қойған ғой, соның тағдырына қиыншылық басталған деп отыр. Мінекей. 7 жыл өмірде батпандап кіріп, 7 жыл болған екен әкесінің атына көшкеніне. Сонан дейді батпандап кіре бастаған деп дейді, қаралықтың дейді. Тағдырға әсері бар дейді. Міне бұл қазақ. Код қой, осы қазақ халқына қазір осы деген қаралық болып кіріп атыр деген ол түсініп атқан жоқ қазір халық. 6 жаста дейді, әжесі қолдап алған дейді. Айшананың қарамағында тұрды. 7 құрам қатын шығарса дейді, шығарса дейді. 7 рет. Иә. Атына дейді, Ова, Ева атын қосса дейді, тағдыр түзеледі деп отыр. Ана көрдің бе, өзің әкесінің ана атасының атын Ова, Евін қосса, яғни әлемдік жүйеге қуатқа қосылады ғой. Соны тағдыр түзеледі деп отыр. Аян түсі оңанат дейді. Ісіне береке кіреді дейді. Жан жақтағы оң шаңыраққа қолдау түседі. Яғни өзінің туған туысқан оң шаңырақ бар екен. Соларға аруақтан қолдау түседі бір. Осы кемпір арқылы түседі деп отыр ғой енді. Қанша деген дінде ізденіп жүр ғой. Ұрпақтары үлгі. Иә, ұрпақтары үлгілі жанұя қарынады. Ұрпағы да үзіледі деп отыр. 77 жаста киелі ана болып дейді, үлгі атанады дейді. 70 жасқа келген кезде дейді. 21 аруағы қолдайтын болады дейді. Ева қоспаса дейді, бәрі керісінше болады деп отыр. Міне, бұл жаңағы, бұл қазір барлық қазаққа айтылған бұл аруақтардың несі. Ол жеке-жеке айтыла бермейді. Осы мына бейнежазбаны халықта осыны түсін, ебі қонса бәрі осыдан тағдыр бұзылады мінекей. Қатаң ескеріп түстір дейді. Аян алған дейді, бірақ шешуін. Осы туралы аян алған өзі атын түзе деп, бірақ шешуін шеше алмаған. Көбісіне түсіп жатыр ғой. Енді үшінші аққудан түсіп жатыр. Үшінші аққу. Иә, мен. Иә, анасына. Енді баласына да оқып отыр, баласы да сол сияқты. Мен баласына дейді, екі бүйірден әруақтың қыспағы тұр, яғни бүйрек кетіп тұр онан. Бақсылық болған тегінде дейді. Түкті баятаның белгісі бар дейді. Баста кінәрапа бар дейді. Жаңағы баста міне бірін-бірін қайталап тұр ғой. Бұлар бірін-бірін көрмей қойып жатыр мінекей. Оң жақ баста түйнек бар дейді. Бой қараланған дейді. Оң жақ ауыз қуыста ақау бар дейді. Табан тамырлары созылған дейді, қараланған. Кеуде қуыста өкініш запыран тұр дейді. Біреудің жетегінде жүргендей сезінеді дейді. Біреудің жетегінде, ол жын ғой жетектеп жүрген енді. 6 ай ішінде не болды дейді, бұрынғы дейді. Әруақтың қолдауын алу керек дейді. Бойда жүк бар дейді. Бұнда да сол атын өзгерткеннен бойға жүк. 60 жаста өмірден кеткен әруағы назал болып тұр дейді. Яғни ол алып кетуі мүмкін. Назал болып тұр дейді да. Тегіне Ева қосса дейді, тағдыр жүгі жеңіл дейді деп тұр. Жақсылыққа бастау болады дейді. Қара қошқар құрбандыққа шалу керек деп тұр. Үш күнде аян алады дейді, бойын түзейді дейді, киімін тақаулыққа түзеу арқылы өз әруағы қолдайтын болады дейді. Мінекей, киім деген өзінің әруағына жолғаны ғой. Осыны қазір бізде ұмытып қалғанбыз. Өзіміздің ата тегімізге мынандай ойлы киім алса, сол әруағына жалғанады да, киімсіз жалмайды. Кешін сұрап алған жалбарым арқылы жақсарады дейді. Түбінде соған келеді дейді. Енді мына үшінші аққудан жаңағы шешесі, анасынан түсіп тұр. Бас ауырады дейді. Оңғылатты ақау бар, төбесі ауыр тартады, екі шеге қысады дейді. Қасиетті нағасы жағынан әже қолдайды дейді. Садақа Құран қатым түсіріп тұру керек дейді. Жиі оқыту керек дейді. Оқытқан Құран берген садақаларын ата баруына жетпей жатыр дейді. Яғни олар өздері Құран бір оқып тұрады ғой. Сол ата баруына жалғанбай жатыр дейді. Иә, қабыл болмайды дейді. Қабыл болмай жатыр. Сіз қажылыққа барып келген адамсыз ғой. Сіздің тілегіңіз неге қабыл болмайды? Білмеймін. Не қабыл болмай жатыр деп тұр ғой. Өзіңіздің қасиетіңіз бар дейді. Екі алақандағы жылу жерлеріңізде емшілік жылу бар дейді. Негізі тегіңізде дейді, әжелеріңізде дейді. Емшілік қасиет болған дейді сізге. 37-49 жасында дейді, түс аянмен көрсеткен дейді, мән бермегенсіз дейді. Мән бермеген дейді. Қасиет ұстанған одан ұрпақтың жолын өзі жапқан екен. Міне. Ұрпақтың өзін өз жапқан, ана атын өзгертіп, осындай не жасап, өзімі қайта-қайта қазылық қор, әр уақытты ұмытып, өзі ұрпағының жолын жапқан. Әр уақытты ұмытқан ғой.
Сен ол жеті қанша рет бұған неге барғанша мынау қасында тұрған Абылай хан атамбасына қарсы бұл әлде қайда көмек болар еді да. Ол Меккеде төменгі нәсіл ғой. Ол біз әрден пісіп жетілген кезде ғана баратын жер ғой Мекке мынаң қажылыққа. Ал ол олар не әйел адам ешқандай дейсіз, тақуалықсыз бір шамалы не болса киім дұрыс болса болды, мен қажылыққа барамын дейді. Бұл оның бәрі осының бәрі қатан деген сол. Осы қара қара нәсілге жалғану. Асқазан ластанған дейді. Яғни кез келген жерін тамақ ішеді. Таза ретпен істелген ашсын дейді. Асқанда түйнек бар дейді, жүректе ақау бар дейді, қан тамыры қараланған дейді, жіңішкерген дейді, уайым жүйкесі тозған дейді. Аллаға тәуекелі жоқ дейді. Ұйқыдан оятады, нәпіл намаздарды оқу керек дейді. Ана түнде оянып кетеді дегенде, бірақ нәпілді оқымайды соны. Нәпіл оқу керек. Көзде ақау бар дейді. Қоңыраулатан белгісі бар дейді көзінде. Қоңыраулы соны түсу керек міндетті. Тамырға суық деген дейді. Айша бұның белгісі бар, төбесінде белгісі. 24 жаста көз деген дейді. Екі табан ластанған дейді. Яғни табан жерін ажырап кеткен. Суық деген ол қажылыққа барғанмен де өз жерінің перзенті емес. Мінекей. Аяқ сырқыратып ауырады дейді. Арыстан баба белгісі бар дейді. Қасиет жерлерді әулиенбелер зираттап дейді. Суына шомылып, іштен қарап шығару керек дейді. Өзі арқылы дейді, ұрпақтың жол ашылады дейді. Ақыретке дайындық болады дейді. Тақуалықты толық меңгеріп, кір сабымен жуынып, тұзған нәсірені оқып, шайыну керек. Сондай ғұсыл алып отыру керек. Тұз суменен. Құран кәрімді 4-5 рет қазақшасын оқу керек дейді. Ата жолының кітаптарын жазбасын оқу керек. Сол кезде дем шипа түседі деп отыр. Міне, иә, осындай, ну, ат енді тағы да 4-ші аққуға да қойдырды ғой, бірақ енді айналып келгенде, иә, жетіп отыр, бір-біріне қайталап. Бұл неге тұрып? Бұл қазіргі жағдайда осындай, мына балам арақ ішіп кетті, күйім арақ ішіп кетті, осындай жағдайға түсіп деп атқандардың бәрі арақ ішіп кетті деді. Иә, ана бар, осылардың бәрі кілті неде тұр? Бұлдың бәрі ең бірінші мына сол соның ата-анасында тұр, әке-шешеде тұр. Егер де ол мысалы күйеуінің әкешесі болмаса, я бұл мысалы әйелі мынандай жағдайда болса, немесе күйеу басқа теріс жолда болатын болса, оның кілті айналып келгенде мына әйелінде тұр, әйелінің кілті күйеуінде тұр мінекей. Бұның бәрін күресуге болады мінекей. Бұның бәріне қазір ата жолда Алла тағала бізге нығмет беріп, осындай Құранды, Құранның қасиетін ашып қойды. Ол қаяқтан болады? Егер де мен Құранды қайта-қайта қажыға бар, Құранды арабша ақсам, қазет мындай ашылмайды деді. Мен 40-қа жоқ Құранды оқыдым мінекей. Әлі ол қажылық емес, мен осы жерімдегі әулен береді. Қанша мерет қайта-қайта барған, әлі түгендеп алып жатқан жоқпын. Сондықтан маған әлі қажылыққа баруға ерте. Өйткені мен өз жерімен толық жаланған жоқпын. Соның Алла тағала осы аруақтың жолымен берген нығметінде Алла тағала маған Құранның қазір Құранның осындай қадір қасиетін беріп қойды. Кілдім беріп қойды. Яғни мен өз жерде отырып Құран оқып, қаншама мүмкін Маңғыстауда болсын, ол басқа жерде болсын, мен қандай сондай жерлерде болсын, сол жерлердегі адамдардың сол қуанышты хабарлары келіп жатыр да, ол менен сол Құдайдың өзі не болады? Яғни Құдайдың өзінен деген сөз ғой Құдай сөзі. Осыны енді қазір біз неге қазақ халқына осыны неге меңгермейміз үлкендер?